18 сағат 30 минут эфирде Татарстан хабарлары программасының топ шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Татарстан урман хужалығы министрі Алмаз Назиров ішіннен кете. Огромный спасибо вам за труд. Мы работали в полном понимании. Министрлікнің бүгінгі коллегиясындағы сюрпризларына Фәрзе Мәжитова ішітті. Шупшар шығарған үшін істеме шығымнар, тұрақ коммуналь қызметлері сұйфатына шикаятлер, үш түрлі экологик хисап қағазлері. Надо навести порядок. Шмакарлык бойынша совет утырышында бизнес президентка нинди сұрауларын юллады. Лейсан Сабирова репортажында. Сөзінің да бұла өз кеше тек мына қой бұрышырақта оқылға сыймай тұрғаны. Нашар місе керек балаларыны бұзырға. Балалар кейіплеріне түрген сөзлер не үшін қолықта өзге тұйеті. Бұқақта Нияз Рахман. Әлфи Абзалова туғанға 85 ел. Татар халқы легендасын нешеге еске алалар. Айгүл Бәдірдинова репортажында. Бүгін кешке беште Қозан урамнары қоранғылыққа көмілді, юртлары утсыз қолды. Бұл минутларда бір юлы үш районда Идел бойы, Вахитов, Совет районнарында ут юқ. Біздің мәғлімет бойынша бұл халның себебі панстанциялардағы авария. Совет районында ут болмау орқасында зор сауда өзектерінің бірсінен халықны да шығарғанлар. Ут үзілу орқасында қойбір котельниларының іші де тоқтарға мүмкін. Қазір Қозанның Совет районындағы подстанция янында хабаршыбыз Руслан Хасанұлдинов та ішіле. Руслан, Қозан халқына не көтерге? Қайырлы кеш, Фәнис. Қазанда шын мағынасында қораңғы яқтылық бар, тек автобуслардан һәм машиналардан ғана киле, светофорлар бүтінләй ішләмей, халық аптырашта. Башқаланың үш районында ут бүтінләй йоқ. Бұл Совет, Вахитов һәм Идел бойы районларында авария Советская станциясында келіп шыға. Қазіргі вақытта береді білгішілер ішлі, бізге алар официал комментарий беруден баш тартты. Яқынша бірнеше фаразлар білен от кешкі сағат 9-да болырға тиеш. Фәнис, әліге әмнашылар. Рахмет, Руслан. Біз қалны көзетуіне дәуам етебіз. Бұл минутларда хабаршыбыз Фәйрузе Мәжитова да Қозан урамларына шығып кетті. Бірнеше минуттан ол біздің білен тура үлімтеге кіріп, қойсы орында нендей бүкілер болуы ықтималында жеткірір. Ишмакерлеріне бюрократия білен интектірмәске, оқша ішлерге вақыт қолдырырға. Рустам Миннаханов бүгін экологларына жерге түшерге шақырды. Экология юнанышындағы көпкіне хисап документлары әйләне тирәне соқлау үшін түгілі, вақыт ұздыру үшін түзіледі оңа бизнес вәкілдері. Өз сұрауларын олар бүгін президентқа ішмакерлік советі ұтырышында да юллады. Өзекте бірнеше мүхім мәселе кейінгі мезгілдерді алтын ортақтықны. Лейсан Сабировада іздеді. Қозанда ішкінде 32 метр бейкіліктегі бина зұрлығында, яки 15 мін квадрат метр шөп иемі жиыла. Бір күңіл ашу өзегі қадар бұ. Әйләне тиреге кетірген зиян үшін қазір полигонлар һәм тібек операторлары төлей деп қоралған законда. Әліге ондай операторлар юқ. Әсөз 264 миллион сум төлеу тұрында бара. Фактически получится начале 2019 года. 2019 жыл башына полигоннар үшін бұл көтере алмаслық шығымға әйләнәчәк. Предприятиелер ябылашақ. 2016-17 жылдар үшін төлетмеешәкләре 31 декабрьда белгілі болды. 2018 жылға белгісіз түбек операторы кіртілгенше полигоннардан әлігі төлеу алынмауын сұрайбыз. Мұның үшін федераль законға өзгеріш кіртірге керек. Шуңа күрә полигоннарның ябылу ықтималы бар. Бұл Мәскәу өлкәсіндәге хәлдің қабатлануына китерге мүмкін. Ишмәкәрләр үз сұрауын президентка юллай. Меню у нас будет, тоже эту тему надо будет на коллегии поднять. Март айында түбек операторына конкурс ұздырылашақ. Отырышта бірнеше экологиялық сұрау көтерілді. Ішмекерлерінің бірі экологиялық хисапны үш түрлі ішмаға, үш түрлі формада беруі ашықлана. Бизнес бір формаға кіртуіні сұрай. Смотрите, сколько вопросов здесь возникает. Это не совершенство, это бюрократия ваша. Тоғын бір күн өзек мәселе, тұрақ коммуналь хұжалық қызметлері сифаты президентка келген сұраулардың ертісі бұ. Краны оқса да, күтішеме ішілсе де, халық шикаят юлы. Әттәулет тұрақ инспекциясы текшірмей бұлдыра алмай. Узған елда 22 мін текшіру узған. Әмі көпшілік мәселе күзәтшілік органларынан башқа да хәл етілі алады идара компаниялары һәм подряд ұйышмалары. Ішіне ашық Қазан системасынан башларға тәкдим етелер. Бүтін районларға да аны тәкдим етерге бола. Жилищные инспекты видят все заявки, и только те, которые просрочены, по ним меры реагирования принимают. Также в этой системе необходимо подключать и муниципальных подрядчиков. Есть определенный период, если жалоба как бы не снята,
то жилищная инспекция должна применять свои эти. Балларны саяхатка алып шығуны сират көпірін шығу білен шоғыштыралар. Түрлі ишма ведомстылардан рұқсат алырға керек. Қойша келіштіру унар кенге қадер сузылам. Мы говорим даже не об упрощении. Біз балларны транспортта ерю қоғыдаларын ғоделештіруіні сұрамайбыз. Сөз келіштіру уақытын қысқарту тұрында бара. Мы настолько это дело усложнили, что вообще лучше не ездить. Определите регламент. В течение там, двух дней они должны там, дать свои «да» или «нет». Так. Главное, чтобы технические средства соответствовали, значит, тем техническим требованиям. Водитель соответствовал, все необходимые сопровождающие были. Қазан футбол бойынша дүния чемпионатын қабыл итерге әзірлене. Шара яқынлашқан сайын қунақларыны қабыл итешек. Қунақханелерге де төлеплер ортақ. Лекин олар еш күна, һәр күн сайын өзгәріп тұрған қағидалар хақында білмей қалам. Шуңа да штрафлар төлерге мәжбүр болалар. Шмекерлер бірден мәглуметі базы бұлдырын ұсыры. Тәкдейм құпланды. Совет шмекерлер бәнішті өз нәтижелігін көрсәттеді Рүстәм Мейінханов. Административ кертелеріні бітіру үшін мұндай форматны құллану ил президенті тарафынан да құпланған еді. Дібәклерінің мақсатта бизнес үшін оңайлы мұхит бұлдыру. Мәселеріні қалиту үшін уақыт білгіленген. Әк қолған сыраулар үш айдан яңа отырышқа шығарыла. Лейсан Сабирова, Мара Зайдулин, Яңағасыр каналы. Татарстан урман хужалығы министра Алмас Назиров іштен кетті. Бұл турда ол бүгін министрлықтың коллеги отырышында шәхсен білдірді. Еш білгішлерге юл беріге уақыт дейді. Ана бұл қорарын премьер-министр Алексей Писошын қабыл етті. Коллегиеде көтерілгені башқа түп мәселелер. Шул есептен урманларыны өстіру хәм урманшылар алдында тұрған проблемалар турында Фәйрүз Әмәжитова. Министрлықтың бұл жиыны ғадәттегіше башланды да күтілмегенше тәмамланды. Министр Алмас Назиров ешлерге орын беруге керек деп іштен кетуін хабар етті. Я хочу поблагодарить Алмаса Аминовича за тот большой пройденный путь в лесном хозяйстве 43 года. С сентября 2014 года уже на посту министра лесного хозяйства. Поблагодарить за ту работу, которая была проделана. Үлкедегі мәселелеріні қазір яңа жетекшіге шешерге тұру келешек. Әліге оның кім болашағы білгісіз. Проблемаларға көшкенше мұнда ұзған 2017 жылда ішлегенлеріні барладылар. 17 году в Татарстане искусственное лесовосстановление. 2017 жылда Татарстанда 1800 гектар майданда яңа урманлар барлыққа келген. Бұл алдағы елден шағыштырғанда 12%-ға көбірек. Көрсәткішілер бойынша урманнар өсіште, яңғыннан соқлыйлар. 7 ел бойына бір ұшырақ табылмаған. Оларына тез өстіру жойында тапқанлар. Өсінтілеріне пробиркада өршітелер. Бұл уже конкретно бізге қойсы полезны, қойсы керек, шол оғашына өршітеміз. Түп проблемаларының бірсі урманнар кадастр есебіне қойылмаған. Бүнгі күнде 30 урман қожалығының 8-інде шеклеріні белгілеу бойынша іш бара. Әқолған 22-сінде мұны ел дауымында шілерге планлаштыралар. Урмандарның шеклері болмағаш, олар ешкіна кадастр картысында көрінмей. Бұл урмандарыны басып алуға кетіре. Басып алуы барлыққа келе еді. Шоған көрәтеге бек көп сұтлар барлыққа келе. Физик затлары білен тұрталаш өшілер барлыққа келіп шығайын. Бұл бүтін Россия бойынша шулай. Шеклеріні білгілегеш хәл өзгәріге тиеш. Урман отырту хәм сақылау президент Владимир Путин саясатының түп юнеліші. Ключевое значение имеет охрана, защита и воспроизводство леса. Лес нужно спасать и от незаконных вырубок. Мы также обязаны добиться инвестиционной привлекательности лесного комплекса. Түп бұрышларының бірсі урманнан тауы шолу. Әтті пүшкі шуы де әрем етілмей. Оны түрік компаниясы сотып ола. Олы бұға мақсус иқтисады зонасы базысында түбен сифатлы оғаш хәм икіншіл шималыны ішкертелер. В 2017 году на завод было отгружено 518 тысяч кубических метров древесины, что составило плюс 19% по отношению к 2016 году. Есть реальный потенциал для роста и в 2018 году. Икмек үсмеген жерде урман үстерге тиеш. Татарстанда урманнар аз. Шуңа даларны соқлау хам үстеру министрлік алдында тұрған түп бұрыш болып қала. Фәйрүз Әмәжитова, Данил Филатов, Яңағасыр каналы. Әбіз енді күннің төп темасын әйленіп қойтабы. Суд болмау қозан урамларына да юғынты осады. Урам шотларында светофорларда шлеме. Бұ есе транспорты бүкілеріне кетірді. Қазір біз Фәйрүзе Мәжитов үлінен әлімтеге шығабыз. Фәйрүзе, рахмет сөзсіңа. Хәйірлі кеш, Фәнис. Шыннан да ярты қозанда от юқ. Біз қазір қозанның Фучик урамында басып тұрабыз. Сіз мені көресіздер ме, юқтыр ма? Мұнда бар тек машина фарларығына яқтырта. Камерада от болмаса, ғымен сүнәрі бір нәрседе көрінмәсейді. Мұндай хәл
жирли холок эткенче 5-нче яртадан башланган. Шулай да, менә урамнарда, йортларда да ут юк. Бартик машина фарларына яктыртайын да әйткәнемчә. Шулай да юл, юлда бөкләр юк, чөнки юл кешеләрендәге хәрәкәтне, юл хәрәкәте инспекторлары килү, алар биргән сигнал белән генә җиеүлеләр юлны кише. Безгә килеп ирешкән мәгълүматлар буенча, Казанның кайсы бер районнарында дөрестән дә бөкләр хасил булган. Без алга таба да бу юллардагы әлеге хәлне күзәтәчәкбез. Рәхмәт Фәйрүзә. Казанда берничә районда ут булмауы нәтиҗәләре хакында Казан урамнарыннан ук Фәйрүзә Мәҗитова безгә битте оператив мәгълүмат җиткерде. Гөлшат Катенкова рухына багышлап, Чаңгы шуулар Түбән Кама шәһәренең Җәмиғ мәчете имам хатыбы аның истәлегенә шундый спорт чарасы оештырды. Чаңгы шуулар аркасында балалар, яш үсмерләр, өлкәннәр, мөселманнар һәм православие диніндәгеләр дә бар. Әлеге фаҗига бар халыкны берләштерде, ди оештыручылар. Алар Алмашы базасына юнәлә. Халык яратып йөри торган ял урынында шундый хәлне килеп чыгуына әле хаманда күпләр ышана да алмый. Урманга чаңгы шуварга барырга куркалар, җинаятьче кулга алынды бит. Шик һәм шөбһәләренә юкка чыгару максатыннан дин әһелләре әлеге акцияны үткәрергә дә булган. Исегезгә төшерәбез, берничә көнлек кенә биредә куркыныч җинаять кылынган иде. Гаиләсе белән ял итәргә килгән Гөлшат Катенкова вәхшиләрчә үтерелә. Россиянең үзәк сайлау комиссиясеннән алынган мәгълүмәт һәм анда кандидатлардан документлар кабул итүне төгәлләделәр. Баштарак ил президенты Канафиенә утырырга җыенучылар шахты иде. 24 сәяси партия һәм 46 үз-үзен тәкъдим итүче теләк белдерде. Әмма үзәк сайлау комиссиясе үз-үзен тәкъдим итүче 2 кандидатны гына тиркәде. Бу хәзерге президент Владимир Путин һәм Кострома өлкәсе Думасы депутаты Владимир Михайлов. Аларга исәп-хисап счеты ачып, имза җыярга рөхсәт иттеләр инде. Калганнарның документларында хилафлыклар була. Партия исемлеге буенча баручы кандидатларга килгәндә исә хәзергә 14-не теркәгәннәр, 4-сенең документлары әле тикшерелә. Әгәр киләсе якшәмбедә сайлау булса, халыкның 73% Владимир Путин өчен тавыш бирер иде. Бөтен Россия җәмәгатьчелек фикерен өйрәнү үзәге үткәргән сораштыру шундый соннар китерде. Рейтингта 2-нче урында КПРФ тәкъдим иткән Павел Грудинин 7.2% җыйган, 3-нче урында исә 4.7% тавыш белән Владимир Жириновский. Кемгә тавыш бирмәс идегез дигән сорауга сораштыручыларның 89% Ксения Собчак дип җавап биргән. 2-нче урында Григорий Явлинский, аннан Владимир Жириновский тора. Сораштыру 10-11 гыйнварда 3000 кеше арасында үткәрелгән. Яңган метеорит 6-сыннан 7-сенә каршы төндә республика күген яктырткан булуы ихтималы. Бүген НАСА белгечләре шундый хәбәрдә таратты. Ул космик тузаннан зуррак, әмма астероидтан кичкенәрәк булган күк җисеме. Җир янындагы объектларны өйрәнү үзәге мәгълүматына караганда исә 7-нче гыйнварга каршы төндә Тукай районы күгендә сәгатенә 21 000 км тизлек белән килеп кергән метеорит күзәтелгән. Моны Чаллы, Әлмәт, Әгерҗе, Түбән Кама районнарында, шулай ук күрше республикаларда да яшәүчеләр күргән. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Прокурорлар татарчада җырлап бәйрәм итте. Прокурорлар үз һөнәри бәйрәмнәрен ничек билгеләп үтте, бу хакта Айзат Шәймәрдәнова. Әлфия Абзалова туганга 85 ел. Татар халкы легендасын ничек искә алалар? Айгел Бәдрәдинова репортажында. Прокурорлар бизнес эшенә тыкшынуга киртә куя, юридик зотларны актив рәвештә яклый. Булар барысы бергә республика икътисады үсешендә татарстанлыларның тормыш рәвешендә чагылыш тотаба. Бу елларда президент Рөстәм Миңнеханов республика прокурорларын һөнәри бәйрәмнәре белән дә котлады. Быел Россия прокуратурасы оешканга 296 ел тула, бәйрәм булуына да карамастан алар алдына нинди бурычлар куелды соң тулыра Айзат Шәймәрдәнов. Прокурорларның татар телен яратам ди җырлавы бу юлы символик мәгънәгә ия. Соңгы ярты елда аларның эшчәнлеге мәктәпләрдә татар теленең укытылуын тикшерү белән дә бәйле иде, әмма бу көнне бу хакта сүз булмады. Татарстан прокуроры Илдус Нафыйков бары тик узган елның гомум нәтиҗәләренә генә тукталды. Оценивая прошедший год,
Ел түрлі оқиғаларға бой болса да, Татарстан прокуратурасының іші сыйфатлы хәм нәтижелі болды деп айтасым келе. Не десең де, тартайынды, туған яқлар үзіне. Хынары бәйрәм тантаналары үште өтті, шығыр да сөйләділәр, жырладылар да. 296 елілік Россия империясында ұшқан ведомство бүгінді өз қиыласына туғыры қала. Бұ хақта генерал прокурор Юрий Чайка өз видеомұражағатында жеткірді. Как отметил президент России Владимир Владимирович Путин, Россия президенті белгілеп өткенше, прокуратура дәулет білен бірге граждандарының мәнфәғатын хәм дәулетіні йоқларға тиеш. Татарстан президенті да прокурорлар үшін юғары бәйелі. Бейрәм болуына қарамастан, Рустам Миниханов алар алдында тұрған бұрышларына атай. Заман аларға яңа іш үсті, құқық бұзуларының яңа түрлерін текшірерге тұры келе. Часто вам приходится сталкиваться с нестандартными сложными проблемами, не имеющими прямого и быстрого решения. Реакция прокурора всех уровней на несоблюдение закона, нарушение прав и свобод граждан должна быть не только незамедлительной, но и взвешенной, всесторонне выверенной в интересах стабильности в обществе и государства. В этом случае ваш труд получит заслуженно высокую оценку граждан и повысит имидж государственных органов. Ахырдан ісі республика көлемінде ең яқшы ішлеуші прокурорларыны һәм алар белән хезмәт әшлек иткән журналистларыны белгіләп үттіләр. Бүләкләнүшілер арасында Яңа ғасыр телеканалы хәбәршісі хезмәттәшебез Дмитрий Аринин да бар. Өзі Шаймарданов, Рәмзил Ғарипов, Яңа ғасыр каналы. Татарстанда текшеру изоляторлары тұтқыннар білен тұлғаны. Бұ хақта бүгін жазаларыны өтәту федерал қызметінің Татарстан идресі өткерген еллік отырышта етілді. Бүгін 11 мән кіші тұтқында, қан бұ нормадан 10%-қа көбірек деген сөз. Шоңада Қазанда тағын бір текшеру изоляторы барлыққа келерге мүмкін. Елға нәтиже осап, ұзған ел изоляторлардан бір тұтқында қошмағанын айттілер. Хүкімет рейсі ісі шортларына яқшыртырға шақырды. Тұтқынларына тәрбиелерге түзету учреждениелерінде ішіне кірімлірек итерге керек де. Ұзған ел олар 900 миллион сумлық продукцияда жетіштірген. 4215 осужденных, отбывающих наказание, имеют возможность работать. Вместе с тем стоит рассмотреть вопрос повышения заработной платы. Ее необходимо довести хотя бы до установленного в стране минимального размера оплаты труда. Пермь мектебіндегі қонлы оқиғалар бүтін еліні тітірендірді. Бүгін екі оқушы салқын құрал алып келіп, соғышқан бірнеше оқушы хәтті оқытушыны да яралаған. Шулық уақытта Қазандағы әтеніндері бұрышылып, шаң суға қош ясым деп, оздаңына көзді шығармайлар. Қазан интернет кебетлерінің бірсі сатып алушыларын өздерінше өзіншәлікті балалар киімдері білен жәлеп етмекші бола. Шпана, бандит, криминал кебек сөздер түшірілген футболкаларын сатуға шығару халықта зор шаушу да қубара. Біреулері мұндай футболкаларының біріне дейін ошар яғын көрмей, екіншілері ісі әтенелеріні сабыларын шулай киіндірген үшін тәңқи тұтына тұта. Көкіректегі язу нендей күшке ие соң фикірлеріне Нияз Рахман тыңлады. Мені ол интернет кибет товарлары бауларға бандит, баулар криминалы, соска, кисы кібік сөздер язылған футболкалар кигізгенлер. Товар 14 яшка қадар болғанларға қоралған. Шол рауышлы сатушылар иқтибарыны жәліп итмәкші бола. Тек бұл қазанларды әлләне оңлау тапмай. Нашар нәсе керек бауларыны бұзырғайыны керекмей. Телевизордан да көп көрелер олар бандит деген сөздеріні. Ойындар ойнылашын. Артист есімдерімі шылайын. Йоқ, алмасыдым. Алмасыдым. Не за что. Нишләп, бұл нашар язулармы сіздіңше? Балалар үшін позитив болырға тиеш бүтін нәрсе. Үлкен яштагілер бұл язуларды нашар деп саны тек. Мені яшлар орасында фикір башқа шарақ. Екі бала анасы Диана Шейх Исламова мұнда бір нинди нашарлық йоқ бітті. Да ничего такого. Мұнда бит бір нинди нашарлық йоқ, бұл бары тек сөзлергіне шуңа көрі, оңа әлі иқтибар етмәскә керек. У нас была такая цель, чтобы, так скажем, выстрелить. Әлігі интернет кибет хужаларының бірсі Артур Жумабаев бұл бары тек сатып алушыларын жәлеп ету үшін ішленілді дей. Қазықсына ұяна екен, демек иқтияж бор деген сөз. В пределах определенных рамок. Біз кертелеріні һәм шикілеріні білебіз, әлбәттә ул еш категориясына да қорай. Мәсәлән, соска деп язылған футболканы 7 яшқа қадар болғаннар кие, ә инде 14 яшьтәгеләр аны ким яшәк. Жаның инде язу һәм рәсем теле бүген аны башкаларның йөзләгән сәүдә нөкталарында бастырып бирәләр. Біз дә Яңа ғасыр каналы төшерелгән футболканы әзерләрен сорадық. Нибары 20 минут һәм инде безнең үз киеме әзер. Мондай кибетлердің да өз тәләпләре бар. Теләсә нәрсені бастырмайбыз. Александр Овчаров. Нецензурно мы не печатаем так. Біз сүгіну сөзләре, свастика һәм порнография формасындағы рәсімдерне төшермейбез. Бу тыйыла. Әлбәттә, қыз һәм уларның әтенләрен ишектіре шулай киендере әбола хәтта онда нәрсе язылғанын ныклап оңламыйды. Покупать будут, наверное, не дети, а их родители.
Әлбәтте, ул киемнәрне балалар түгел, әтиенләр ала бит. Шулай булгач, бу аларның нәрсәдә булса җиткерү теләге, аларның үзләрен тәрбияләргә кирәк. Не советовала родителям покупать такие футболки. Мин әтиенләргә мондый футболкаларны алырга киңәш итмәс идем, чөнки ул яшүсмер балаларны начар юлга тәргә мөмкин. Бандит, шпана халкы сыйфатлары да уянырга мөмкин аларда. Әлбәттә, бүген интернетның да йогынтысы көчле дип белгечләр. Тик менә үз баланың өстендәге киеменә нинди сүз язылганына күлеп карау күбрәк әтиенләрнең гаемсызлыгы һәм шәхси гаебе кебек күренә. Нияз Рахман, Александр Лабанов, Яңа Ғасыр каналы. Уклау белән бағу, йөзік салу, келешегіңді білу, хәм ұнытылып барған елоларыны, жырларыны искәр шүру. Бұлар барысы да Нардуған тамашасы программасына кіртілген. Кірешінлерінің әлігі ела бейрәмі бұл ел 26-шы тапқыры үйіштірілі. Шаллық қаласында ұзан әлігі шараға республиканың Ирақ районларынан да келгенлер еді. Толыра қалдағы материалда. Кышкы көннәр узная башлаган вакыт табигать уянуы төрле милләт вәкилләрендә үзләренчә бәйрәм ителгән. Керәшеннәрдә Нардуган яңа кояш туын аңлата. Әлеге йола бәйрәмнең үз тәртибе бар. Авылларда әле дә саклана. Безнең иртә таңнан Рождество көнне балалар акча җыярга чыгалар, өйдән өйгә йөреп алар акча җыялар. Ә кичкә инде олы өлкәннәр киенеп Нардуганча йөзләрен каплап ипи җыярга чыгалар. Жиып қойтқан ипелеріні мол туарға ұшатқанлар, бұй ұртқы именлік бірекет кетірген. Сәхнеді әлігі юла театраллаштырып көрсетілі, воқиға кірешін ауылында бара. Ну, Нардуған бейрәмі біздің бі көңілі бейрәмінді ол. Анда ғұрып әдетлеріні көрсетілер, юзік салулар бола, түрлі ойынлар бола, бі көңілі ұза. Міне шушы Нардуған бейрәмінде біздің бүтін кірешінлер, бүтін ауылдан, шәхәрлерден бірге жиылалар. Быйыл 26-шы тапқыр ұйыштырылушы бәйрәмгә Лойышының балық шекрәшеннәре теләшедән Нардуған ансамбле һәм башка бик күп коллективлар жиылган. Тамашада йыл сайын нинди дә булса яңалык күреп була. Быйылгысы уклау белән бағу. Балчыклы ауылына язып алган булганнар, менә шул уклау белән бағуны күрсәтәбез. Бу чын мәгънәсендә бағу. Монда инде чыннан да теге үзен өлешеңә тигән көмешең дигән сыман, шушы уклауның атлап барышында әйме үзеңнең киләсе жылда әйтик була шушы жылда үзеңнең язмышыңны белергә була. Җизлек айдым җыру әйтегез. Уша кызлар, уша кызлар, уша кызлар безле. Йөзек салу уенында теләгән һәркем катнаша алды. Аларга күчтәнеш бүләкләр тапшырылды. Ә Казанда морилар сарык аягы бәйрәме шурык елны уздырды. Әлегелектән мари кызлары бу көнне әлеге хайванның аягыннан тарта торган булган. Бу йола уңыш китерә дип ышанганнар. Мифологический такой образ. Сарыклар яхшылык, иминлек, бәхет китерүче мифик образлар. Никадәр яхшы каршы алсаң, күпме тәмлерәк ашатсаң, иге бәхет тә шул кадәр киләчәк дип саналган. Шырык йол бәйрәме иске елны озатып, яңа елны каршы ала торган вакыт. Аны бер атна буе бәйрәм итәләр. Айсулу Хафизова, Илшат Аюпов, Альберт Шафиуллин, Яңа Ғасыр каналы. Уникаль иҗади репертуары белән ул татар эстрадасын иң югары дәрәҗәгә күтәрде. Бу тормыштан китүе белән җыр сәнгатен сөюче һәм татарның йөрәгендә тирән из дә калдырды. Халкыбызның легендар җырчысы Әлфия Авзалова туганга бүген 85 ел. Аны безнең арабызда юк дип әйтү дөрес тә булмас, чөнки Әлфия апа җырларында һәм халык күңелендә дә яши. Аны һәр вакыт уйлар чисталыгы, изге гамәлләре тамашачысына карата ихтирамы һәм тирән мәхәббәте аерып торды. Мәңге картаймас, мәңге ару белмәс Әлфия апа шундый иде. 57 ел сәхнәдә 3 айга сузылган гастрольләр мондый батырлыкка бер генә эстрада җырчысы да алынмас. Авылдан авылга күчеп яшимен. Менә минем концертларым бара авылдан авылга. Кайчандыр телевидениегә биргән интервьюсында ул әлеге елларны сагынып, горурланып сөйләгән иде. Әмма үзе туган көннәрен үткәрергә яратмый иде ди туганнары. Туган көн дигән сүзне яратмады. Картаю турында бит ул дигел. Миңа картаю турында дие, искә төшерәсез дие. Шулай да бер өстәл артында җыелу күркәм традиция булган. Всегда готовили много. Бик күп пешерергә ярата иде дуслар, туганнар белән җыелышып, бик җылы кичләр оештыра идек. Үч чорының бизәге татар эстрадасы легендасы популярлыгын халык үзенчә аңлата. Әлфия Авзалова халыкның эчке хис-кичерешләрен ачып бирә алгандыр үзенең җырларында. Шуның өчен дип уйлыйм. Чөнки халыктан чыккан җырчы һәм халык күңеленә барлык җирләргә итеп җырлаган. Кабатланмас тавыш инде. То есть именно только онда гына була торган. Күңелгә кирип калган торган җырлары. Киткәннәр булсын күзем әле. Киткәннәр булсын сабыр.
Әлфия Павзалова шын мәгнәсендә уникаль шәхес. Ул татарча гына түгел, чит телләрдә дә җырлады. Татар мәдәниятын бөтен дөньяга танытты. Хәзер Казан халкы башкалада аның исемен йөрткән урам булдыруын тели. Әлегә Бауман урамында аның истәлегенә менә шушындый йылдыз балкый. Теләгән идек урам исемен әнинең торган урамы буенча исем бирергә. Ну, бөтен җитәкчеләрдән урамы да булыр, музейы да, Әлфия апа истәлегенә музыка үзәге дә ашарга ниятлиләр. Яш таланттарга үрнәк булсын өчен. Яңа баскычка күтәргәннәр татар җыр сәнгатен, татар эстрадасын, халык шан татар эстрадасын. Ә менә бүгенге көндә дә безгә шушы юнәлешне дәвам итәргә кирәктер дип уйлыйм. Урамалтарлар зәңгәр күлләр. Айгел Бәдретдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Әлегә менә шулар, 20 сәгать 30 минутта кабат очрашырбыз. Распродажа Нового года. Скидки на квартиры от 500 тысяч рублей и даже больше. Звоните прямо сейчас. Осталось несколько дней. Мы держим цены прошлого года. Забирай Datsun в январе с выгодой до 80 тысяч рублей. Автоцентр марка. 4 пятерки, 3 семерки. Я так давно в России, что уже почти и забыл о том, что я фин. А из финского у меня квартира от компании «Юит». На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Цены отдыхают, а выгоды на каникулах работают только до конца января. Бери Nissan по ценам прошлого года. Звони в автоцентр «Марка». 4 пятерки, 3 единицы. В клинике «Медел» уникальное лечение варикоза ног на любой стадии. В клинике «Медел» уникальное лечение варикоза ног на любой стадии. Не пропустите. Распродажа в «Азино Авто». В январе автомобили «Лада» 2017 модельного года с выгодой до 65 тысяч рублей. Успейте обменять свой автомобиль на новую «Лада». «Азино Авто». Минская 1. Мин Рафина Ганиулина. Сезне 27 январ көнне кишке 6-да филармония концертлар залында. Шикәрсез дә татлы концертымда көтеп калам. 6 плюс. Тыңлагыз, күрегез, бары бер көн. Зәйнәп Фәрхетдинова үзенең иҗатташ дуслары белән сезнең шәһәрдә. Тере тавыш, юмор, җанлы музыка, бүләкләр. Болар барысы да сезне көтә. Шәп булачак. Ихтибар! Казан! Уникс концертлар залы! 15 февральдан 25-нә кадәр Мунчаташ эстрада театры «Шамаламадык» дигән өр-яңа тамашасын күрсәтә. Килегез, көтәбез! 18 марта 2018 года. Выборы президента Российской Федерации. Важен каждый голос. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары әллә ни үзгәрми, тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганишесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер компаниясе. Бары тик январь аенда аш бүлмәсе һәм шкаф купыга заказ бирсәгез, Данил Мастер 20% ташлама бүләк итә. Данил Мастер Казан шәһәре Востани урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын шығышта біраз қар явашак. Температура -7 градус. Республикабызда күн кояшлы булмаса да һава шартлары оңай саклана. Күн якын батыштан талган жел. Температура да әллә ни үзгәрми. Күн якын шығышта да 5 градуска кадәр суык. Татарстанның төньягы, әгерже мензеле Менделеевскийда күн болытлы һәм яуын төшүмле булачак. Чаршамбы көнне кишке таба температура түбәнәя башлый. Шулай ук елда бозлаулар көтелә. Сак һәм игътибарлы булсагыз иде. Төньяк көн батыш, Арша, Кукмара, Балташта біраз қар явар дип көтелә. Температура әллә ни үзгәрми. Көньяк көн батыш, Болгар, Баш, Үпрәлене дә қар болыты урап үтми. Һаваның дымлылыгы югары 91%. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нарлат, Аксубайда қар явачак. 6 градуска кадәр суык. Январ айы көтмәгәндә генә уңай һава торышы белән сөендерә. Тормышта да шулай көтмәгәндә килә торган бәхет шатлыклар күбрәк булсын иде.
Бош қалабыз Қозанда қор яуашап, 9 градусқа қадар солқын, күне күн батыштан толған жел. Атмосфера басымы тіркіміш бағанасының 768 мм тәшкелейді. Хауаның шоғыштырмаш адымлылығы 90%. Күндізі сағатлерді магнит дауылы күтілі, сәлеметтігізін сақлағыз. Бүгінгі хауа тұрашы тұрында мінәшулар, сізнің білен мен Лесен Шарифуллин айдым, есенемен болығыз.